Дуалды жүйе маман даярлауда өндіріс, білім алушының және мемлекеттің мүдделерін біріктіруге бағытталған кәсіптік білім берудің түрі. Бұл өндіріс орны үшін экономикалық жағынан тиімді. Маманды қайта даярлауға, жұмыс орнына бейімдеуге уақыт кетпейді. Студент үшін де мамандығын ерте бейімдеуге мүмкіндік береді. Ахметжанова Гүлназа аспазшы мамандығын таңдаған, қаламыздағы нөмірі 6-шы колледждің студенті. Дәмі тіл үйірер тағамды даярлау үшін үлкен тәжірибенің керегі анық. Сондықтан да болашақ аспазшы тағамды жасау технологиясын бүгіннен бастап үйренуде. Осы жерде мен аштығы мен ашыған қамырдан түрлі өнімдер дайындаймын. Және де осы жерде әртүрлі үлкен және де кішкентай лепешкалар, содан кейін әртүрлі тәтті нандар, булочкалар, осыларды мен пісіремін. Осы 3 жыл бойы мен теорияда және де практика түрінде осы өзімнің мамандығымды тереңірек біліп, және де өзімнің алдыма одан да биіктерден көрінуді және де осыдан көбірек нәрселерді білуді мен өзіме мақсат етіп қойдым, және де өз ісімді мен әрдайым тиянақты істеуге тырысамын. Қазіргі кезде әлемде оқытудың дуалды жүйесі кәсіптік техникалық кадрлар даярлаудың ең тиімді жолдарының бірі. Оның ерекшелігі сол, кәсіптік оқыту үлгісінің басым бөлігі оқу орында емес, кәсіпорындарда тәжірибеден өтеді. Өндіріс орындарындағы мамандар студенттерге теориядан гөрі практиканы көбірек үйретуге тырысады, және атқарылған жұмысқа сәйкесінше қаражатты төленеді. Новые таланты нам необходимы. Таланты жастар бізге әрқашан керек. Олар мұнда оқу орнындалған теориялық білімдерін практика жүзінде қолданады. Қолдарына диплом алғаннан кейін де осы жерде жұмысқа қалады деп үміттенеміз. Шаруашылықтың қай саласы болмасын, таңдаған мамандықтарын кәсіби тұрғыдан жан-жақты игеріп, озық технология мен заманауи техника тілін меңгергендер ғана дамыта алады. Мұса Мамырбай автомобильдерге техникалық көмек көрсету және жөндеу мамандығы бойынша білім алуда. Аталмыш оқу жүйесі арқылы ерте шыңдалып, өзіне жұмыс орнында қарастырып қойыпты. Оқу орнында теориялық жүзінде сабақ аламыз, ал оның қалған 3 күнінде осы өндіріс мекемелерінде практикалық жүзінде шыңдаймыз білімімізді. Осындай игі іске мұрындық болған Атамекен кәсіпкерлер палатасы алдағы уақытта тек студенттерді мамандыққа бейімдеп қана қоймай, жоғары сынып оқушыларына да кәсіптік бағдар беруді көздеп отыр. Себебі дұрыс мамандық таңдау болашақтың жарқын кепілі.